Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы шекарашы. Ребята, тема сегодняшнего урока называется пограничник. Мақсаты мәнерлеп оқып жаттығу, кімдіңнің сұрағына жауап беру. Сегодня с вами будем выразительно читать и научимся отвечать на вопросы «кого», «что». Бүгінгі өтетін жаңа сөздер: шекара, граница, шекарашы, пограничник, күзет, охрана, отан, родина. Қайталайық: шекара, шекарашы, күзет, отан. Жаңа сөздерді дәптерге жазамыз. Келесі бірінші тапсырма: суретке сәйкес сөзді тап. В этом задании нам нужно будет соединить картинки со словами. Ребята, бірінші суретте бұл мылтық, екінші дүрбі, үшінші шам, төртінші жолдорба, бесінші ит. Оқиық: мылтық, дүрбі, шам, жолдорба, ит. Ребята, запомните эти слова. Теперь скажите, кому нужны эти предметы? Кому они необходимы? Мұғалімге, дәрігерге, әлде шекарашыға ма? Да, ребята, я думаю, вы мыслите правильно. Эти предметы нужны пограничнику, яғни шекарашыға. Теперь давайте узнаем, кто такой пограничник, то есть шекарашы. Ол үшін үшінші тапсырма, мәтінді оқимыз. Давайте прочитаем текст. Шекарашы итті үйретеді, итпен қылмыскерді ұстайды. Шекарашы бақылау бекетінде тұрып, айналаны бақылайды. Шекарашы шекараны, отанды күзетеді. Шекарашы итті жаттықтырады. Мәтін шекарашы туралы. Внизу у вас есть перевод, можете самостоятельно его прочитать. Теперь, ребята, обратите внимание на выделенные слова. То есть на слово «қылмыскерді», что означает «преступника». Давайте зададим вопрос. Преступника кого? На казахском будет «кімді». Следующее слово «шекараны», то есть границу. Границу чего? Қазақша нені. Келесі отанды, то есть родину. Родину будет «что», на казахском нені. То есть выделенные слова отвечают на вопрос «кого», «что», «кімді», «нені». Вопрос «кого», «что» в русском языке – это вопросы винительного падежа. А в казахском языке этот падеж называется табыс септік. Табыс септік по своему значению соответствует русскому винительному падежу без предлога. Имеет вопросы «кімді», «нені». Существительные в винительном падеже в казахском языке имеют окончание «н», «д», «т» и окончание «н». Теперь давайте разберемся, в каких случаях прибавляются эти окончания. Если слова заканчиваются на гласные буквы А, О, Е, Я, то будет окончание Н либо Н. Мысалы, қаланы. Если же слова заканчиваются на буквы Ж, З и краткие М, Н, Н, Л, У, Р, Ю, то окончание Д либо Д. Мысалы, ауылды. Если слова заканчиваются на буквы Б, В, Г, Д, К, Х, П, С, Т, Х, Ц, Ч, то окончание Т, Т
Мысалы, маратты. А если же слова заканчиваются на «с», то есть на окончание формы принадлежности третьего лица, то будет окончание «н». Например, «анасын». То есть «анасын». Түсінікті ме? Енді мысал келтірейік. Тапсырманы жаз. Будет «запиши задание». Әлиді шақыр. Позови Али. Кітапты бер. Дай книгу. Отанын сүйеді. Любит родину. Ребята, обратите внимание на окончание и на перевод этих слов. Түсінікті ме, балалар? Ендеше тапсырма орындайық. Сөйлемдерді аудар. Вам нужно будет перевести эти предложения. Ол үшін сіздерге үлгі берілді. Я взяла зонтик. Перевод его будет «мен қолшатырды алдым». То есть здесь слово «зонтик» переводится как «қолшатырды» вместе с окончанием винительного падежа. Теперь вам нужно будет перевести остальные предложения. Не забудьте добавить окончание винительного падежа и про порядок слов казахского языка. А именно то, что подлежащее в казахском языке в основном стоит в начале предложения, а сказуемый всегда в конце предложения. Тапсырма түсінікті болса, 4-ші тапсырма өлеңді мәнерлеп оқы. Келесі тапсырмамыз. Нам нужно будет сейчас выразительно прочитать стихотворение. Бірге оқиық. Шекарашы. Кең дала, тау, көл, теңіз. Ұлан байтақ өлкеміз. Өткізбейді жансызды шекараш көкеміз. Сыбдырлаймын уқамыз. Әр дыбыспен ол таныс. Ер жеткен соң жасаймыз, ағаларға қолғабыз. Шекарада әскер тұр. Ел бақытын қорғап тұр. Көңілденсін ағалар. Амандық хат жолдап тұр. Енді балалар, үй тапсырмасы осы өлеңді мәнерлеп оқу. Ребята, домашняя работа – это выразительно прочитать это стихотворение. Сабағымыз аяқталды. Сау болыңыз.